Қадірменді көрермен, біз арнайы шығарылымның кезекті эфирін бастаймыз. Студияда Алмат Хамид. Елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында да сайлау өз тәртібінде өтіп жатыр. Ол туралы тілшіміз Азиза Ғазезқызы толығырақ баяндайды. Парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарын сайлау Нұр-Сұлтанда 283 учаскеде жүріп жатыр. Оның 240-ға ашық, қалғандары жабық типтегі нысандарда орналасқан. Сондай-ақ алғаш рет елде мәслихат сайлауы тепе-теңдік қағидасы бойынша өтіп жатқанын естеріңізге саламыз. Мұны көптеген қазақстандық және шетелдік сарапшылар саяси жүйенің заманауи дамыған талаптарына сәйкес деп отыр. Это не партийное наблюдение, что очень важно. Бейпартиялық бақылау бұл өте маңызды, оларға көбірек сенім артылады. Өйткені олар ешқандай партияға кірмейді. Тәуелсіз бірінші бұзушылықты ескерту, екінші әрине заң бойынша барлық талаптардың орындалу және бақылау. Егер қандай да бір жағдай болса, сайлау орталығының комиссиясына хабарласып талқылау керек. Ал үшінші анықталған ақпарат болу керек. Ешқандай фейк, өтірік ақпаратқа жол бермеу керек. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев елордадағы оқушылар сарайында орналасқан нөмір 58-ші сайлау учаскесіне келіп, өз таңдауын жасады. Көңіл көк, көңіл күйім көтеріңкі. Қарасам, халқымыз белсенді түрде дауыс беріп жатыр. Жалпы белсенділік өте жоғары. Сондықтан сайлау мен айтқанымдай әділ болады, жақсы өтеді деп мен ойлаймын. Жалпы біз Қазақстанымыз болашағы үшін, еліміздің дамуы үшін дауыс беріп жатырмыз. Сондықтан парламентте бұлай жалпы айтқанда еліміздің болашағы туралы, еліміздің халқымыздың тағдыры туралы кең ауқымды пікірталас болу керек. Мемлекет басшысы 15 қаңтарда парламентте сөз сөйлеп, мәжілістің жаңа құрамына үндеу жасайтын айтты. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысын өткізіп, онда реформаларға қатысты мәселелер көтерілетін де хабарлады. Саяси науқанға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та дауыс беруге келді. Тұңғыш президент сайлауға ел болашағы мен бірлігі үшін, еліміздің тыныштығы үшін дауыс бергенін айтты. Уважаемые казахстанцы, соотечественники. Биыл еліміздің тәуелсіздік алғанына 30 жыл толады. Осы орайда көп жұмыстар жасалады. Өздеріңіз білесіздер, өте ауқымды үгіт-насихат жұмыстары жүргізілді. Депутаттардың арасында жаңа адамдар мен жастар, әйелдер, білікті мамандар келсін деген ниетпен алдын ала таңдау жасалып, праймериз болды. Сайлау тек дауыс беру ғана емес, ол еліміздің болашағына байланысты. Қазақ елінің, отанымыздың болашағы мен үміті мүддесі бір. Біздің қанымызда, жанымызда, жерімізде бір. Сондықтан әлем алдында тағы да бір бірлігімізді көрсету керек. Жалпы ел аумағында 10060 сайлау учаскесі, шетелде 17 сайлау учаскесі дауыс берушілерге есігін айқара ашып, жұмыс істеп тұр. Пандемияға байланысты барлық ғимаратта санитарлық норма қатал сақталған. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр-Сұлтан. Мәжіліс сайлауынан кейін үкімет отставкаға кетуі тиіс. Қазақстан заңнамасына сай осылай. Бұл туралы мемлекет басшысы дауыс бергеннен кейін журналистерге айтты. Біздің заңнамаға сәйкес үкімет отставкаға кетуі тиіс. Мен сайлау аяқталғаннан кейін парламентке барам. Фракция жетекшілерімен, депутаттардың жаңа құрамымен, премьер-министрмен, үкімет мүшелерінің кандидатурасын ақылдасамын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Іле, Еңбекші Қазақ, Талғар облыста іргелі аудан саналады. Үш аймақта да халық саны көп. Тығыз орналасқан. Олай болса, бүгінгі сайлау қай деңгейде өтті? Оңтүстік аймақтағы тілшіміз көріп қайтты. Іле ауданы Өтеген Батыр кентіндегі нөмірі 349-шы сайлау учаскесі өз жұмыстарын аса ыждағатпен бастапты. Кіреберісте санитарлық талапқа сай келушілердің дене қызуы тексеріліп, ара қашықтық сақталған. Комиссия мүшелері мен бақылаушылар барынша қырағылықпен өз міндеттерін атқарып отыр. Ал аталмыш учаскеге 1813 азамат келіп, өз таңдауын жасайды деп күтілген. Өмірінде ең алғаш рет сайлауға келіп, өз таңдауын жасаған жанның бірі 18 жасар Аружан Сейтімбетова. Ел өміріндегі елеулі сәтте әсіресе жастар бейжай қалмай,
белсенділік таныта білуіміз керек дейді. Мен Өтеген Батыр кентінің тұрғынымын, және де осы сайлауға ең өмірімде ең алғашқы дауысымды бердім. Партия сайлауында өз дауысымды беру өз азаматтық борышым деп санаймын, және де осы Қазақстан Республикасының дамуына және өркендеуіне өз үлесімді қосқаным өте қуаныштымын. Еңбекші Қазақ облысындағы ең іргелі ауданы. Мұнда 112 сайлау учаскесі жұмыс істеп, онда 184.016 адам келіп өз таңдауын жасайды деп күтілген. Сайлаушылар лек-легімен келіп жатыр, ешқандай оғаш әрекет, яғни заң бұзушылық байқалмайды. Бюллетендер қалай не берді, бірақ та бәрі жақсы, бәрі дұрыс, бәрі таза. Бақылаушыларға орын бөлінген отыр, олармен де сөйлестім. Бәрі дұрыс, мен қарасам енді. Ал Талғардағы 824-ші сайлау учаскесінде азаматтардың саяси белсенділігі айқын байқалады. Комиссия мүшелері қарбалас жұмыс істеп тұр. Сан түрлі ұлт өкілдері тығыз қоныстанған аймақта елдің ауыз бірлігі де айқын аңғарылады. Әркім көтеріңкі көңіл күймен келіп, өз таңдауларын жасап қайтып жатар. Сайлаушылар бізде осы 824-ші сайлау учаскесінде 2100 адам, бірақ соның қазіргі кезде 11-ге 10 минут қалды. Бізде бір 400-дей адам дауыс беріп жатыр. Енді аяқ барысы белсенді адамдар келіп дауыс беріп жатыр. Айта кетерлігі, Іледе 85, Талғарда 81 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Қос ауданнан 315 мыңдай азамат сайлауға келіп, өз дауыстарын береді деп күтілген. Құрманжан Қасымжалұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Жамбыл мен Қарасай ауданда да саяси науқан аса белсенділікпен өтуде. Жер-жерде құрылған сайлау учаскелері өз деңгейінде қызмет көрсетіп жатыр. Жамбыл ауданында 103490 сайлаушы тіркелген, 77 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Бірі номері 270-ші, Абай атындағы мектепте орналасқан. Мұнда таңғы 7-ден тұрғындар келіп, таңдауларын жасауда. Құрметті қазақстандықтар, тәуелсіз еліміздің болашағы сіздердің қолдарыңызда. Біз бақытты, баянды, бейбітшілік заманда өмір сүруіміз керек. Қазіргі таңда әр азаматтың дауыс беруі міндетті. Өз болашағымызды, өз Қазақстанымыздың тәуелсіздігін өзіміз құрайық. Қарасайлықтарда маңызды күннен қалыс қалмады. Номері 424-ші сайлау учаскесінде азаматтардың кедергісіз дауыс беру үшін барлық жағдай қарастырылған. Пандемия жағдайына байланысты санитарлық нормалар қатаң сақталған. Жалпы өңірдегі 10 ауылдық округ пен орталықта 101 сайлау учаскесі әзірленген. Барлық сайлау комиссиясының мүшелері оқытудан өткізіліп, семинарлар өткізіліп, барлығы тест тапсырып, заңды білу жағынан сондықтан да мен ойлаймын, бүгінгі күні осы біздің осы парламент мәжілісімен Қазақстан Республика депутаттарының мәслихаттарының сайлауы жоғары деңгейде заң талаптарына сәйкес өтеді деп ойлаймын. Мадина Несіпбек, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Бұл сайлау Райымбек Кеген және Ұйғыр ауданында да өз деңгейінде өтіп жатыр. Саяси науқанның қалай өткенін аймаққа барған тілшіміз айтсын. Нарынқол Жекедара аудан орталығы болғалы мұндағы өткен бұл екінші саяси науқан. Тұрғындарының жасы да қарты да сайлаудан қалыс қалмады. Ең жасы бір апта бұрын 18-ге толған бой жеткен, қарты 91 жастағы қария. Тағы еңбегі елеулі зейнеттегі азаматтар да дауыс беру учаскесінде. Бірі Бекболат Бірбаев, Талай саңлақты спорт додасына дайындаған кәсіби жаттықтырушы. Райымбектегі спорттың дамуына өлшеусіз үлес қосқан тұлға. Президенттің жарлығымен өз кезегімен мына саяси науқан жүріп жатыр. Барлық сайлауға қатысып келатырмыз. Бір сайлаудан қалғамыз жоқ. Кеген аймағында 20 мыңға жуық халық таңдау жасады. Оның 6464-і Кеген тұрғыны. Мүмкіндігінің шектеулі екеніне қарамай, сайлау бөлімшесіне келген азамат та бар. Ол Бекет Қасымов, 53 жаста. Бірінші топта ерекше күтімді қажет етеді. Дауыс беруге анасымен келіпті. Қазақ елінің болашағы міне. Сайлауға дауыс берем деп талпыным таңертеңнен. Соған келіп тұрмыз. Мұнда отбасымен кеп таңдау жасауды дәстүрге айналдырғандар көп. Мәселен, 84 жастағы Сара Қосаеваның отбасы. Бұл жолы Кеуана Кенжелі Елдос пен келіні Айгүлдерте келіпті. Ал енді немерелер бар. Бәрі олар Алматыда түгел дауыс береді. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын, еліміз тыныштықта, бейбітшілікте өмір сүрсін. Қазақстанды бүкіл әлем таныды.
Ұлтаралық татулық ел тыныштығының кепілі. Қазақстанда 130-дан аса ұлт пен ұлыс тұрады. Бұл күні олардың барлығы болашағы үшін қадам жасады. Қатарында Қарадала өңіріндегі ұйғыр этносының өкілі Зелахам Джалелова да бар. Оның айтуынша, қай ұлт болмасын, қазақ жерінде тұрғасын, оның заңына деген жауапкершілікті сезіну керек. Еліміз үшін дауыс беру біз үшін өте бақытты. Сайланған мәжіліс депутаттарының келешегіміз үшін жақсы еңбек етеді деп сенеміз. Жалпы Ұйғыр ауданында 64 мың тұрғын тұрады. Оның 43952-сі сайлау құқығы бар азамат. Олар үшін мұнда 38 дауыс беру учаскесі жұмыс істеді. Оның үшеуі әскери бөлімше мен ауруханаларда. Сайлау құқығы бар әр азамат елдің өркендеп дамуы үшін өз таңдауын жасау қажет. Бұл оның азаматтық парызы. Мен Талдықорған тұрғынымын, дегенмен іссапармен өзге аудандамын. Сондықтан алдын ала есептен шығару қағазын алған едім, енді міне Ұйғыр ауданындағы сайлау учаскесінде өз таңдауымды жасамақпын. Қазақстанның азаматы ретінде өз парызымды орындадым. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Сарқан ауданында 33 сайлау учаскесі бар. 29278 тұрғын өз таңдауларын жасады. Бірі ғасыр жасаған қартана. Алтынжан Белдеубай ғасырдан үлкен кейуана. Сарғандықтар қазынаға балайды. 109 жаста. Абыз әже алғашқыларын бірі болып, сайлауда бесенділік танытты. Ақпатасын беріп, саяси науқан ел келешегі үшін маңызды екенін айтты. Осарымыз шып болсын, қарқымыз аман болсын. Міне жәгәрі келген сайларын жатқан деп ұдаттар, қарқа жақсы қызмет жасасын. Мен дауысымды бердім. Сарқан ауданында 123 тұрғын үйде отырып дауыс беруге өтініш берген. Оның басым бөлігі ардагерлер мен мүмкіндігі шектеулі жан. Олар үшін арнайы топ үйлеріне жылжымалы жәшікпен барды. Осылайша ерекше күтімді қажет ететін жандар мен шалғай тұрғындар да өз дауыстарын берді. Ал Ақсу ауданының бір ғана Жансүгіров ауылында 7088 тұрғын өз таңдауын жасады. Оның 20% таңғы сағат 9-ға дейін дауыс беріп үлгерді. Бүгін бір жақсы маңызды күн. Өзіміздің азаматтық спорымыз осы деген дауыс беретін. Дауысымды таңдауым жасап шықтым. Мен жалпы айтатынымыз, мемлекетіміз саясаты өте дұрыс. Мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы бәсіне көмек көп. Мысалы субсидия алып отырмыз жыл сайын малымызға. Техникалар батымыз лизинга қолдау көп енді жұмыс жасаған адамға. Сондықтан енді осы таңдаған партиямыз өркей өсе берсін, жақсылық болсын. 39 мыңға жуық тұрғыны бар бұл өңірде 24609-ы сайлауға қатысуға құқылы. Оның 89-ы үйден шықпай дауыс беруге өтініш берген. Яғни мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлерге бақылау тобы мен комиссия мүшелері үйлеріне барып таңдау жасауға жағдай жасады. Жалпы сайлаушылар үшін өңірде 43 сайлау бөлімшесі жұмыс істеді. Оның біреуі жабық мекемеде орналасқан. Елдана Сәрсенбаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда 58 сайлау учаскесі жұмыс істеді. 130 мыңға таяу тұрғын сайлаушы санатында оның 200-ден астамы түрлі себептермен үйде дауыс беруге өтініш білдіріпті. Мәселен, қаладағы 1001 сайлау учаскесінде 2820 сайлаушы бар. Комиссия төрайымы Мария Галиеваның ақпарынша, олардың 14-і денсаулығына байланысты үйден дауыс беруге сұраныс білдіріпті. Мұндай қарттар мүмкіндігі шектеулі азаматтардың үйіне жылжымалы сайлау жәшігі жеткізіледі. Бірі 76 жастағы Нүсіп Сатыман қария, бұған дейін сайлау бөлімшелеріне барып жүрген зейнеткер биыл дауыс беру рәсімін үйде жасауға мәжбүр. Екінші топ мүгедегі, жүріп тұруы қиын. Денсаулығы сыр берсе де биылға дейін саяси науқанға қатысып келген зейнеткер бұл ел алдындағы маңызды таңдау екенін айтады. Жағдайым келмегеннен кейін айттым, өтініш бергем, енді үйге кеп алсаңдар қайтеді деп. Бұрын енді зар үйде жүгіріп барып беретінбіз, енді денсаулық осылай келіп осында түсіндіріп бізге айтып жөндерін қалай қалай нететін ана қызым постоянно кеп айтып келіп кетіп жүрді. Рахмет келгендеріне. Естеріңізге сала кетейін, Жетісу телеарнасының бүгінгі сайлауға арналған арнайы шығарылымы тікелей эфирде өтіп жатыр. Соңғы қорытынды ақпарат түнгі сағат 22:30-да. Арнамызбен бірге болыңыздар.